Шасотандықтар қарасынан ашық құдықтарды анықтауға шықты. Еліміз бойынша өтіп жатқан қауіпсіз заула акциясына 600 волонтер атсалысуда. Олар екі күнің ішінде 500-дей шұңқырды тексеріп, 100-нің талапқа сай жабылмаған тіркелген. Елордалық жастар Лесозавод ауданы мен ескі вокзал айналасын аралады. Әсіресе мектеп, балабақша және спорт кешендері аумағын мұқият шолып шығатындарын жеткізді. Шолай байқаған олқылықты суретке түсіріп отырады. Стандартқа сай жабылмаған, үстінде балон жатады, жаңағы ағаш кигісіп қойғандар бар, бір нәрсемен орап қойғандар бар, бетон жатады, сондайлар болды. Көшелерді аралап, анықтап, сол мәліметтердің барлығын әкімшілікке береміз.